Облыстық полиция департаменті есірткі бизнесіне қарсы қызмет басқармасы мамандары мен бір топ ерікті жастар бірлесіп ғасыр індеті нашақорлыққа. Соның ішінде есірткі бизнесіне қарсы күрес шарасын жүзеге асырды. Акцияның мақсаты жасөспірімдерді қоғамдық кеселден қорғау және есірткі айналымына тосқауыл қою. Адамзатты алаңдатқан алапат дертті ауыздықтау амалдарын тілші айтады. Көп қабатты үйлер мен ғимараттардың қабырғаларында қаптап тұрған жазулардың ішінде улы зат саудалайтындардың сайттары мен жеке парақшаларының бар екенін бәрі бірдей біле бермейді. Ол тұрақты тұтынушыларға ғана түсінікті. Осындай акциялардың арқасында өткен жылы 400-ден аса сілтемелер өшірілсе, бүгінгі іс-шарада бірнеше сағаттың ішінде 40-тан аса жазбаның көз жойылды. Қостанай облысы полиция департаментінің есірткі қылмысына қарсы күрес басқармасының қызметкерлері жастар рухы, жастар қанаты мен бірге волонтерларды тартып, осындай есірткінің заңсыз жазуларын өшіру акциясын өткізіп жатыр. Бұл акция тұрақты түрде өткізіліп тұрады. Егер де кімде-кім осы қаланың тұрғындары осындай заңсыз жазбаларды көретін болса, Қостанай облысы полиция департаментінің сенім телефоны бар. 52-61-19 телефонына осындай ақпарат қалдыруға болады. Синтетикалық есірткілер негізінен ғаламтор желісі арқылы саудаланады. Сатушы мен сатып алушы WhatsApp немесе Telegram мессенджері арқылы бір-бірімен байланысып, қажетті тауарға тапсырыс беріледі. Кейін онлайн төлем жасалынады. Ақша түскеннен кейін сатушы тауардың қай жерде жатқандығы жайлы мәліметті береді. Яғни ешкім бір-бірімен бетпе-бет кездеспейді. Барлық іс белгісіз арақашықтықта атқарылады. Ол үшін есірткіні белгілі жерге жеткізетін үшінші тұлға тартылады. Әдетте бұл әртүрлі аймақтардан келген жасөспірімдер. Олар қысқа мерзімде мол табысқа кенелгілері келеді, алайда тағдырына қалай балта шапқанын білмей қалады. Видимо, на акцию закрашивания стен от наркотических надписей. Есірткімен күресу әрбір азаматтың борышы деп білемін. Сондықтан бүгінгі іс-шараға мен де қатысып отырмын. Үйлердің қабырғасындағы жазбаларды өшіру осы індетпен күресудің бірден-бір шешімі деп білемін. Осы сайттар арқылы есірткі саудалайтын адамдар да, оны сатып алатын жандар да азаяды деген ойдамын. Акция барысында қаланы шарлап, осындай жазуларды іздеген белсенді жастарды Аманат партиясы жанындағы жастар рухы жастар қанаты өкілдері мен еріктілер қолдады. Ал қарапайым тұрғындарға түсініксіз жазбалар аз емес. Әрбір екінші үйдің қабырғасы шимай-шимай. Бұл деген адам өміріне қауіпті улы заттың кейін сұранысқа ие екенін көрсетеді. Өкініштісі сол, оған тәуелді жастар, кәмелетке толмаған жасөспірімдер көп. Барлықтарыңыз білесіздер, бұл есірткі проблемасы, нашақорлық проблемасы өте өзекті мәселе. Өткен жылы 2023 жылы 400-ден аса осындай заңсыз жазулар өшірілді. Айта кету керек, өткен жылы заңсыз есірткі тасымалдаған жасөспірімдер бойынша 8 факті тіркелген. Оларға 297 баптың 3-ші тармағы бойынша 10 жылға бас бостандығынан айыру жазасы кесілген болатын. Ал есірткі сайттарын жарнамалаған азаматтарға 299 бап бойынша 6 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Рахат Сейтхан, Алексей Тнек, Қостанай телеарнасы.